қайырлы таң ардақтаға ен төлярнаны қосып атырау таңын тосып отырған барша көрермендерімізге қайырлы таң тілейміз. Бүгінгі күндеріңіз берекелі, көңіл күйлеріңіз мерекелі болсын. Ал эфир тізгінінде мен Раушан Нұрболат. Бүгінгі күннің қызықты ақпараттармен бөлісеміз. Атырау таңы қосулы болсын. Жаныңа салып сенің байқамаймын, сүйемін депті сені қайталаймын. Қасымда жүрген соң биіктігімді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен жаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. La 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 Остан тура 17 жыл бұрын Алматыда халықаралық экономика мектебі ашылған екен. Ал ол күнтізбеге 2005 жылы енген. Ал сәуірдің 7 жұлдызында қандай тың оқиғалар болды? Хабарымыздың күнтізбе айны айдарынан тамашалаңыздар. 8 сәуір әлем күнтізбесі. 1766 жылы 8 сәуірде Ақшта өрттен қашу баспалдағы алғаш рет патенттелді. 1820 жылы 8 сәуірде Грекияның Милос аралында Йоргас Кентротас есімді шаруа бүгінде әлемге Милостық Венера атауымен әйгілі мүсінді тауып алды. 1971 жылы 8 сәуірде Лондонда бүкіл әлемдік сығандардың конгресі өтті. 1990 жылы 8 сәуірде Америкалық АБС телеарнасында Twin Peaks фильмінің алғашқы сериясы көрсетілді. Қазақстан күнтізбесі. 1999 жылы 8 сәуірде Қазақстан Республикасы президенті жарлығымен Ақмола облысының әкімдігі Астана қаласынан Көкшетауға көшірілді. Атырау күнтізбесі. 1946 жылы 8 сәуірде Ембімұнай бірлестігі жанынан жол құрылысы және жөндеу басқармасы құрылды. Туған күн иелері.
1336 жылы 8 сәуірде Орта Азия өңіріндегі атақты қолбасшы Әмір Темір дүниеге келді. 1972 жылы 8 сәуірде америкалық актер Сун Кан өмір есігін ашты. Ол көпшілік көрерменге «Форсаж» және «Форсаж 3» «Токиялық дрифт» сынды фильмдермен таныс. 1982 жылы 8 сәуірде қазақстандық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин дүниеге келді. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Жылды жорамалға сүйенсек, егіздерді бүгін романтикалық ізденістер күтіп тұркен. Қымбатты көрермен, сіздің жылды жорамалдағы белгіңіз қандай? Ал бүгін сізді не күтіп тұркен? Келесі бейне материалға зер салайық. Тоқтым.
тоқтылар түс сияқты махаббат сезімінің құшағына енеді. Ең маңызды деген оқиғалар үйден тыс жерде өтеді. Ол әлеуметтік желі болуы мүмкін. Айналаңыздағылар бар көмегін аямайды. Сіздің танымалдылығыңыз артып келеді, сондықтан мүмкіндіктерді жіберіп алмаңыз. Торпақ, бүгін көп іске нүкте қоясыз. Мүмкіндікті жіберіп алғаныңыз үшін өкінбеңіз. Өткенді өзгерту қолыңыздан келмесе де, оған деген көз қарасыңызды өзгерте аласыз. Ақылды емес, жүрегіңізді тыңдаңыз. Сонда ғана жаңа мүмкіндіктерге жол ашылады. Егіздер, бүгінгі күн жаңа әрі ерекше істердің жүзеге асуына көмектеседі. Тылсым күштердің жолдайтын белгілерін, өзгелердің құпия сырын білу арқылы анықтай аласыз. Алайда негізгі жұмысыңызбен айналысуды ұмытып кетпеңіз. Сізді көп сыйлық күтіп тұр, жеке өміріңізде де өзгерістер болады. Шаян, бүгін энергияңызды көп шығындайсыз. Айналыңыздағылар жоспарларыңыздың жүзеге аспауына жағдай жасайды. Уақытыңызды тек өзіңізге жұмсаңыз, мұнымен қатар өзіңіз де өзгелердің қатесін есіне салмаңыз. Кешке табиғат аясында серуендеуіңізге болады. Арыстан, өміріңіздегі тепе-теңдікті махаббат пен қылымсу бұзуы мүмкін. Өзіңізге жараспайтын әрекетте жасаудан сақтаныңыз. Шыдамдылық танытсаңыз, мақсатыңызға оңай қол жеткізесіз. Әзірге ең құнды идеяларыңызбен бөліспей тұра тұрғаныңыз жөн. Бекеш, бүгінгі күніңіз ертегідей таңға жайыпқа толы болуда. Алайда барлығы сіз ойлағанда емес, сіз сүйіктіңізбен жай ғана ренжістім деп жүрген кезде ол айрылсу туралы шешім қабылдауы мүмкін. Көзден кеткен көңілден де алыстайды демекші, сізді достарыңыз ұмытып кетуі мүмкін, сондықтан олардың қал жағдайын жиі сұрап тұрыңыз. Таразым, бір істі оңай орындай алсаңыз, қуаныңыз, жақындарыңыздың сөзіне құлақ асыңыз. Жоспарларыңыздың жүзеге асуы сол адамдарға тікелей байланысты болмақ. Жаңа іспен айналысудан бас тартпаңыз, алдыңызда тек жақсы күн күтіп тұр. Саршаян, сіздің мейірімділігіңіз өзгелерге күн нұрындай шашылады. Өзіңіз де жаныңызға жылу сыйлайтын жанмен жолығасыз. Кешке сүйіктіңіздің сізден не жасырып жүргенін білуге керемет мүмкіндік. Мерген, жолы болғыш бұл жандар кез келген іспен қуана айналысады. Ал жеке өмірде ашулану, еркелеу сынды мінезден аулақ болыңыз. Айналаңыздағылардың пікіріне қосылуға міндеттемесіз. Бастысы қолыңыздан көп іс келетіне өзгеден бұрын өзіңіз сеніңіз. Тауешкі, бұған дейін бастан кешірген махаббат сезімі қайтып оралады. Қазіргі әрекеттеріңіз ұнамай жүрген болса, абай болыңыз. Сіз де үйіңіз де көп қонақ шақыратын боласыздар. Көре алмай жүргендерден сақтанып, үйіңізге келген қонақтан пайда көруге тырысыңыз. Ұмыт болған достарыңызбен қайта табысуыңыз мүмкін. Суғиғыштар бақталастарының қарсылығына тап болады. Байқағыштық қасиетіңіз болмаса да алдыңызда қасқайып күтіп тұрған қиындықты оңай шешесіз. Құдды жаныңызда періште көмектесіп жүргенде әсерде боласыз. Достарыңызбен көңілді кешке барып өзіңізге жаңа өмірдің есігін ашасыз. Балықтар, бүгін сіздер ерекше сыншылдық қасиетке ие боласыз. Жіберген қателіктеріңізді мойындап, бірден шешу жолдарын ұсыныңыз. Осылайша жеке өміріңізде беделіңіз артып, мақсатыңызға жетесіз. Жаңа мүмкіндіктерді жіберіп алмаңыз. Әлемде талай қызық бар. Әлемдегі ең бойы ұзын адам мен қысқа бойлы адамның кім екенін білесіздер ме? Ал ол осы ерекшеліктері үшін Гиннестің рекордтар кітабына енген. Ендеше осы сынды қызықты ақпараттар келесі бейнесюжетте. Тамашалап алайық.
Швейцарияда мектеп мұғалімнің айлық жалақысы 33 000 долларды құрайды. Америкалықтар балалар тағамынан көрі мысықтың тамағына ақшаны көп жұмсайды. Әлемде әрбір 3-ші секундта сәби дүниеге келеді. Кубада жаңбыр тек түскі уақытта, ал Таиландта түнде жауады. Әлемдегі ең қауіпсіз ел Кипр аралы. Әлемдегі ең жылдам жүгіретін футболшылардың бірі португалдық Криштиану Роналду. Ол сағатына 39,2 шақырым жүгіре алады. Әлемдегі 23 ұлт жылқыны келі жануар деп есептейді. Соның бірі қазақ халқы. Филиппиндік 18 жасар Джуниор Блуник әлемнің ең кішкентай адамы деген атақты еленіп, Гиннестің рекордтар кітабына енген. Оның бойының ұзындығы 59,193 сантиметр. Ал әлемдегі ең бойы ұзын адам Түркияда өмір сүреді. Султан Козенің бойы 246,15 сантиметр. Солардай келе кире байдала
Бағдарламамызды жалғастырамыз. Эфирімізге жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, тағы да қайырлы таң тілейміз. Дәл қазір студиямызға жайғасқан меймандармен таныстырайын. Бізде бүгін қонақта әлемдік додада топ жарып, халықаралық деңгейдегі университеттің грант иегерлері келіп отыр. Қайырлы таң. Қош келдіңдер. Адия, Жібек, қайырлы таң. Атап айтатын болсақ, Адия, сіз Токио университетінің грант жеңімпазысыз, иә? Ал бізде Жібек екі бірдей университетке грант алып отыр. Атап айтатын болсақ, Гонконгтағы Бартист университеті, ақштағы Дрексел университеті. Құттықтаймыз. Рахмет. Әлем бұл кез келген өздерің сияқты оқушының арманы деп білем. Әлемдік университеттерде, халықаралық деңгейдегі университетте білім алу өте бір жетістік. Айтыңыздар, бұл білім грантына қалай елендіңіздер? Біздің мектеп номинация қозғағаннан, біз Эльмира Монтаевна секілді жетекшілер көмегімен университетке түсе аламыз. Бірақ негізгі талаптар бұл ағылшын тілі сынақтарын өту, IELTS, SAT сертификаттарын алу, және аттестаттың орташа балы жоғары болу. Және мен ойымша ең ерекшесі, бұл қазіргі сәтте университеттер тек қана академиялық жағынан емес, адамның рухани дамуына көп мән аударады. Сол үшін әр оқушы өзінің қандай да бір тақырыпта мүмкін ішкі күйзелісі, немесе сол мамандықты таңдау жолын жазып, университетке өзінің қандай тұлға екенін көрсете алады. Осындай талаптардың бәрін кездескенде, біз құжаттар тапсырып, және де ең қызығы, мен Токиоға тапсырғанда, біз құжаттарды почтамен қолдарына жібердік оригиналын. Ол енді көп жұмыс болды, бірақ менің ойымша грант үшін бұл үлкен мүмкіндік. Иә, цифрланған заманда кішкене қағазбен жіберу қиынға соғады, да? Жібек не айтады екен? Жібек, екі бірдей университет. Таңдау жасалды ма, сол туралы? Жалпы мен үшін таңдау жасау өте қиынға соқты, өйткені мен түскен университеттер екеуі де әлемдік топ 100 университеттердің ішіне кіреді. Жалпы талаптар туралы айтып кететін болсам, талаптар дәл бірдей болды. Тек қана біздер почта арқылы емес, белгілі бір сайттан тіркеліп, соған өз мәліметтерімізді жіберіп, IELTS сертификатын және әде айтып кеткендей эссе жазған болатынбыз. Жалпы бұл жолда бізге қолдау көрсеткен ата-анамызға, мұғалімдерімізге, мектеп қауымдастығына, ең алдымен профориентатор Эльмира Монтаевнаға үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді. Ал енді сіздің айтып кеткен сұрағыңызға келетін болсам, мен жалпы әлі де ойлау үстіндемін, бірақ көбіне енді Дрексел университетін таңдап жатырмын. Өйткені бұл жалпы бағдарламаның ең басты бір ерекшелігі, басқа университеттер бермейтін, ол үшінші курстан бастап мен бірден 18 айлық жұмысқа тұрамын. Университеттің өзі маған ондай мүмкіндік беріп тұр, және статистика қарайтын болсақ, жалпы сол 4 жылдың ішінде бітіріп шыққан түлектер 98% алғашқы 6 айдың ішінде жұмысын бірден табады. Сондықтан ол үлкен мүмкіндік болғандықтан мен осы Дрексел университетін таңдап жатырмын. Жібек, сен отырып алып таңдаған сияқтысың, Гонконг па, ақш па, қайсысы қалай, қандай мүмкіндік бар? Керемет, жан жақты ойлайтын еліміздің кәдімгі білімді жастар екендіктерін көрініп тұр. Басқа оқушылар мүмкіндігі бар ма? Басқа оқушылар мүмкін сендерді көріп қызығып отқан шығар, иә? Біз неге Адия мен Жібек сияқты болмаймыз деген сияқты. Қалай, оларда мүмкіндік бар ма? Әрине, негізі біздің Қазақстанда дайын жастар өте көп. Бәрінің мүмкіндігі бар, және мемлекет тарапынан әр жыл сайын қандай да бір көмек бөлінеді. Мысалға, мен өзім 3 жыл сайын World Robotics Олимпиадға қатыстым, ол робототехникадан олимпиада. Ол мемлекет мен апарып, апкеліп, барлығын көмектесті, және мен университетке тапсырғанда ол өте үлкен көмек болды маған. Менің ойымша, ең бастысы бұл шет тілді меңгеру жақсы. Сол арқылы жақсы университетке түсу болады. Қыздар, грант елендіңдер, университет таңдалды. Қандай маман иесі боласыңдар? Сол туралы айтайық. Негізі күшті сұрақ, өткені ол бірнеше жыл бойы ойланған зат. Біз негізі екеумізде кішкентай кезімізден бері қандай да бір затымыз бар жақсы көретін. Мен мысалға 9 жастан бастап қолымнан браслет жасап сатып жүрдім. Әрқашан соған жүрегім жақын болды. Мен көп жұмыс орнында да жұмыс жасап көрдім, өзімді сынап көрдім. Сол соңында мен мамандығым маркетинг пен компьютер ғылымының комбинациясы. Мен ойымша осы жаһанданып жатқан әлемде осындай жұмысты алу ол
күшті зат негізі. Иә, жай ғана өзіңнің балалық кезіндегі қиялыңды қазіргі маркетингпен біріктіріп, керемет дүние шығарасың деп ойлаймын, бұйырса. Айдиядан жақсы жаңалықтар күтеміз. Байқа отырсақ, қыздардың қолында өздерінің бас әріптері жазылған сақиналар тұр, иә. Айдия, сен Жібекке сыйладың ба бұны? Әлі бірге жасадыңдар ма? Бірге жасадық қой, біз 7-ші сыныптан бері дос болып келе жатырмыз. Достықтарыңыз ұзағынан болсын. Ал Жібек, қандай мамандық таңдаймыз? Жалпы мен бұл мамандықты 3-ші сыныптан бері таңдап қойған болатынмын. Мен есімде біздер жыл сайын, ал сен енді кім боласың деген шығарма жазған кезде, әрқашан мен тілші боламын, мен журналист боламын, жалпы медиа саласында жұмыс жасаймын деп айттым. Тамаша. Және 7-ші сыныпқа келгенде біздерде түрлі рольдік ойындар болады, орыс тіл, қазақ тіл сабақтарында. Сонда мен әрқашан интервьюер болатын болдым, ал әдем мен қонағым болатын болдым. Сол кезде мен оған сұрақ қойып, ол маған жауап беріп, жалпы осы мен қатты айналысқандықтан, мектептің өзі бізге нишпресс үйірмесін берді, көптеген мүмкіндіктер болғандықтан, мен осы салаға өте жақын екенімді түсіндімде, жалпы адамдардың арасында болғым келеді, қозғалыста болғым келеді, жаңа бір ақпаратқа әрқашанда ашық болғым келеді. Сондықтан осы мамандықты таңдап, еш өкінген жоқпын деп ойлаймын. Сондықтан негізі сіздерде жақсы мүмкіндік болған, иә, кәдімгідей ойлануға, жаңа әдей айтып кетті ғой, толық ойландым деп жатырсың, иә, қай шынымен мен қай саланы дамыта аламын, өзімді таба аламын деп те. Ал Жібек болса кәдімгідей 3-ші сыныптан бері армандап бұйырса, біздің сол шетелде қалып қоймай бізге кел енді, Атырау қаласына келіп білікті маман болуыңды, бізбен бірге жүруіңді, тіпті біз сізден сұрайық, иә, Жібек мынау қалай болып жатыр деп. Керемет мамандық таңдап бұйырса, сол өз мамандықтарыңның иесі болыңдар, әрқашан тек жолдарың ашық болсын. Сіздермен тек біз мақтанайық дегім келеді. Енді айтыңыздар, сіздер өздеріңіз оқып жатырсыздар, иә, өздеріңіз тапсырып жатырсыздар, жетекшілеріңіз көмектеседі, ал мемлекет тарапынан жалпы жастарға толықтай қолдау білдіріліп жатыр ма? Қалай ойлайсыңдар? Сіздер енді кішкене оқыған, кәдімгідей ойларыңды бөлісе аласыздар ғой, айтып көрейік. Негізі осы жылы біз мысалға өзіміз мектеп атынан тапсырсақ, бізде басқа да оқушылар бар, Қазақстанның бөлінген болашақ бағдарламасымен Еуропа елдеріне, Азия елдеріне түсіп жатқан. Негізі дарын жастарға мемлекет тарапынан көмек көп және көрсетіледі, бірақ ең бастысы ол жастардың өзінің еліктеуі болуы. Достарымның көбі Қазақстаннан шығуға көп мақсаттанбайды, бірақ Қазақстанның сыртында да бізде сапалы білім бар. Ал жаңа Қазақстанға бір жаңа леп беру үшін жастар не жасау керек? Солай шетелден оқып келу керек пе? Ал Қазақстанда да қалып, өзінің еліне еңбек өз көмегін тегіз алауға бола ма? Қалай ойлайсыңдар? Жалпы менің ойымша, біздер болашақ Қазақстанның жастары қандай болу керек дейтін сұрақтан бастау керек шығармыз. Менің ойымша, ол әрқашан қозғалыста болатын, әртүрлі ақпаратқа, өмірдегі болып жатқан барлық нәрсеге ашық жастар болу керек. Сіздің енді сұрағыңызға қайтып келетін болсам, бұлай қарайтын болсақ, білім сапасы бойынша біздің Қазақстан алғы орындарда да алып келе жатыр. Түрлі жоғары оқу орындары біздің Қазақстанның ішінде өте жақсы білім беріп жатыр. Жалпы бұндай мүмкіндік біздерге әр қайсымызға түсуге мүмкіндік бар. Жалпы өзге елге барып, өзге елді көріп, мәдениетімен танысып, оны сосын кері Қазақстанға алып келіп қарап көрсететін болсақ, ол үлкен бір жетістікке жетуіміз мүмкін. Қазіргі кезде біздің жастарымыз өте прогрессивті деп айтуға болады. Неге? Өйткені қазіргі кезде бізде ойу, өзен сияқты лейблдар бар. Олар не істейді? Олар батыстың түрлі мәдениеттерін қарап, біздің өзіміздің мәдениетімен араластырып, тарихымызды көрсетіп, оны модернизациялап, қазіргі кезде тренд ретінде көрсетіп жатыр. Сіз өзіңіз білетін шығарсыз, мысалы қазіргі кезде қыздар арасында қазақ әшекейін кию тренд болып кетті. Тақия, иә, бағдарламамызға да келген. Көрімдер деймін бе? Біздер де аптасына бірнеше рет киіп келеміз. Жалпы осының барлығы қазіргі жастардың қандай да бір үлкен бір нәтиже көрсететінін береді. Болашақ сіздердің қолдарыңызда, сенімен беруге болатын секілді. Негізінде сіздер айтып жатырсыздар, бұлай әлемдік халықаралық университеттерге түсу үшін IELTS тапсыруларыңыз керек, ол ағылшын тілінде. Ал енді айтыңыздар, ағылшын тілін меңгеру үшін жастар қалай дайындалу керек? Тіпті біз өзімізде толық білмейміз, түсінбей жатамыз, ол енді жасыратыны жоқ. Жалпы өздерін кеңестерін беріп кетсеңдер, қанша жастан білім алған дұрыс, қандай практика жүргізген дұрыс?
Негізі менің өз практикамда қолданған зат, бұл өзіңді ағылшын тіліне енгізу ортаға. Өткені біз IELTS тапсырудың алдында достар арасында тек ағылшынша сөйлестік сол. Өзіміздің қалжыңымызды ағылшынша, ойымызды ағылшынша айтып, солай жүрдік. Және мен өзімше желілерінде ағылшын тіліне аударып, жаңалықты ағылшынша оқып, жай өзімнің ойлауымды ағылшын тіліне ауыстырып, және ойымды аудармай, сол ағылшын тілінде түсінуге бағытталды. Негізі шет тілін өзім меңгерудемін, Жапонияға түсіп, жапон тілін білмеу деген негізі қиын. Сол үшін өзімде сол өзімді қазір ортаға енгізіп жатырмын жайлап-жайлап. Мен ойымша осы жол арқылы тез және сапалы білу алу болады деп ойлаймын. Жібек, сіз қалай? Енді біз Адия екеуміз бірге жүргендіктен қалай болды? Біздер жалпы 7 сыныптан бірге келе жатырмыз. Партада да тіпті бірге отыратын болдық. Ағылшын сабағында біздер ең белсенді оқушылар болып саналамыз өзіміз. Жалпы мен беретін кеңесім болатын болса, ол ағылшын тіліне ешқашанда ол пән немесе сабақ ретінде қарамау керек. Сіздер ағылшын дейтін ол маған ұнайтын, мен өзім үшін үйренетін нәрсе болғандықтан, соған кішкене ойыңызды өзгертетін болсаңыз, ол үлкен жетістікке алып келеді. Жалпы маған көмектескен не, ол анализ жасау. Мен болашақта өзім журналист боламын деп айттым. Енді мен ойладым, мен журналист болғым келеді, шетелге түскім келеді. Енді мен қалай өзімді көрсете алу керек? Жолдарыңызды. Иә. Демек, мен алдында BBC, CNN деген секілді үлкен-үлкен медиалық корпорациялардың түрлі мақалаларын оқыдым. Ол кезде олардың барлығы ағылшыншағы, мен түсінген жоқпын. Сосын ойладым, жақсы, мен білмейтін сөздерін жазып алайын, ол сөзді не үшін автор қолданды, автор онымен нені көрсеткісі келді дейтін, астарлы ойын іздеу арқылы ол сөздер өздігінен жатталып қалды. Демек, анализбен жалпы өзіміздің ағылшынға дейтін ойымызды өзгертетін болсақ, барлық қолдан келеді деп ойлаймын. Яғни ағылшын тіліне өзіміз сауатты түрде миымызбен кіруіміз керек. Біз ағылшын бізге емес, біз ағылшынға баруымыз керек болып тұр ғой. Осыдан кейін мен үйге барып сөзді ақтап, ағылшынды оқуым керек сияқты, Адия мен Жібекпен әңгіме айту үшін. Ендіше ары қарай жалғастырайық. Болашаққа деген қандай жоспарларың бар өзге? Өзге шетелге бұйырса, жол жүрейін десіздер оқу бітіргеннен кейін. Қандай жоспар бар? Не жүзеге асырғыларың келеді, мысалы, бір арманға қанат бітіріп айтып көрек шөз сөзі? Негізі, біз өзіміз зияткерлік мектепте оқыған соң, біздің басымызда әрқашан жүреді, қалай Қазақстанда алға жетелу болады. Біз қазақ тілінің сабақтарында отырып осылай сөйлесеміз, қазақ тілінің жастар арасында не болып жатыр, нанның арасында не болып жатыр, не істей аламыз деп. Біз шетелдерінде білім алсақта да негізі бірінші ойым бұл Қазақстанға қайта келу. Және мысалға маркетинг Қазақстанда көп, бизнес көп, бірақ диджитал маркетинг бұл жаңа зат. Ол сандық ақпаратты қолданып, бұл artificial intelligence деп аталады. Ағылшынша бұл компьютерлік ғылымды қолданып, маркетингті алға жетелеу. Сол үшін менің сол басты арманым, қалай болашақ жоспарым, ол Қазақстан қайта келіп, соның барлығын дамыту деп ойлаймын. Дұрыс айтасыздар, бұйырса Қазақстанды дамытыңыздар, ары қарайда білім алыңыздар, жақсы маман иесі болып келіңіздер. Осыны біз айтып жатырмыз ғой, сіздер қайтып келіңіздер деп. Бұның астарында жалпы көп жастарымыз білімді шетелдерге еліктеп кетеді. Сол жақта оқиды, сол жақтың менталитетіне енеді, тіпті өздерінің стильдерін өзгертіп жатады. Оған не себепке ойлайсыңдар? Сендер қандай көзқарастасыңдар? Жалпы менің ойымша, қазіргі кезде ондай тренд шынымен де артып кетті. Өйткені шетелге барған бала, ол мен шетелде оқимын, мен шетелдіктердің арасында боламын дейтін бір оймен кетеді. Болашақта менің жалпы жоспарым, ол Қазақстан, мен Америка Құрама Штаттарына барғандықтан, сіз өздеріңіз білетін шығарсыздар, Қазақстанда олар Борат ретінде түсінеді. Борат ол қазақстандықты нағыз көрсетпейтін өтірік сериал болып саналады менің ойымша. Және мен осы бір стереотипті ойлауды бұзып, міне қазақтар осындай, олар дейтін осындайға түрлі жетістіктерге жеткен болатын деп айтқым келеді. Жалпы университеттің маған беретін бір мүмкіндігі, ол университетке барған соң өзіме бір колонка ашу, немесе мақалалық бір журнал ашу. Менің ойымша, мен көбіне радиоға кететін шығармын, сол радиода қазақстандықтар туралы, мысалы қазақстандық әртістер туралы айтуға болады деп
жалпы өзім жоспарлап жүрмін, бірнеше жоспарларым бар, соны жалпы жүзеге асырам деп ойлаймын. Жібек, сізбен тығыз қарым-қатынас жасап алу керек сияқты, иә. Жібек, біз туралы қашан айтасың радиодан деген сияқты. Керемет қыздар, сұхбаты өте керемет болды. Қазір отырсақ әңгіме айтып кете беретін сияқтымыз, иә. Тамаша. Енді бізде уақыт тығыз кішкене, сондықтан біздің атыраулық көрермендерге, жерлестеріңе, жетекшілеріңе, мүмкін ата-аналарыңа, иә, ең алдымен өздеріңнің тілектерің болсын, таңғы алғыстарыңыз болсын, айтуға болады. Біріншіден, біздің мұндай үлкен жолда қолдаған адамдардың бәріне үлкен рахмет. Ол мектеп қауымдастығы, біздің ата-аналарымыз, біздің достарымыз. Оның барлығы әр жылысыз айтылған жүректің жанында сақталып, әрқашан біздің ойымызда жүреді. Және ең бастысы, айтқым келгені, мүмкін жастар тыңдаса, ешқашан армандауды ұмытпаңдар. Өйткені менде сіз секілді адаммын, менде отыратын болдым 7-ші сыныпта, қашан мен мектеп бітірем, қашан мен университетке барам деп. Ал қазір мен почтаға сообщение келді ғой, отырам да, енді қара отырам, реально маған келді ба деп, менікі ба, менің атым жазылып тұр деп отырамын. Негізі армандауды ұмытпаңдар, ең бастысы менің ойымша, және ойлаған заттардың барлығы орындалады, егер сол бағытта жұмыс жасасаңыз. Тамаша. Жалпы мен айтып кететінім, бана басында айтуға ұмытып кеттім. Мен есімде, мен 12 сыныпты енді бастап жатырғанда, біздің куратор Бақытгүл Әділбекқызы, сен грантқа түсуге лайықтысың, сен грантқа қалайда түсесің деді маған. Сол кездегі сөздер маған, менің ойымша, мотивация болды. Жалпы барлық арамызда болған адамдар, олар барлығы біздерге қазіргі жетіп жатырған жетістігіміздің бір жемісін көріп жатыр, былай қарасақ. Жалпы мен айтар тілегім, ешқашан ауырмаңыздар, әрқашан өздеріңізге сеніп, тек қана алға басуға ұмтылыңыздар. Ал енді жастарға айтатын болсам, ешқашан армандауды ұмытпаңыздар, және ең бастысы, сізге кім не десе де, мен өзім жасай аламын, мен осындайға лайықтымын, мен жақсы өмір сүре аламын дейтін мақсат өздеріңе қоятын болсаңыздар, сіздерді ешкім жеңе алмайды. Керемет қыздар, шынымен де біздің студиямызға келіп, алтын уақыттарын бөліп, осындай қызықты әңгімелеріңе, жастарға деген өздерің пікірлеріңе көп-көп рахмет. Алдағы уақытта шетелге барып, қазақтың қыздары қандай мықты екенін көрсетіп, дәлелдеп, елге кері оралып, келіңіздер деген береді. Арқашан жолдарыңыз ашық болсын, тек армандарың орындала берсін. Көп рахмет. Рахмет, үлкен. Осы орайда біз бағдарламамызда әрмен қарай кезекті әуенмен жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жарқын, ау көңіл тәлдің, өтсізің мен бір күн, ай қайырма.
Кимге салынған суреттерді күнделікті өмірде жиі кездестіреміз. Ал ұлттық ою-өрнекпен салынған киімдер, олар тіпті көздің жауын алады. Ал бұл бенеле өнерінің қай саласына жатады? Келесі бене материал батик өнеріне арналады. Тамашалап алайық. Қолөнердің ерекше салаларының бірі батик өнері. Халқымыз бұл әдіс арқылы әр түрлі ұлттық киімдерге, тұрмыстық бұйымдарға ою-өрнек салып сәндеп жүр. Матаға сурет салудың бұл түрі әлемнің бар елінде ерте кезден келе жатқан өнер. Батик өзі екі түрлі болады. Суық батик, ыстық батик болып көрінеді. Қазір мен үйретіп жатқаным суық батик. Ыстық батиктің де өзінің қиыншылықтары бар. Суық батик оңайлау, ыстық батиктің жаңағы оған өте несі керек, сосын жаңағы резервшн состав деп айтылады ғой біздегі. Соларды жаңағы өтектеп жаға білу керек, жылдам жасалу керек болады да, сол қиындықтары бар, өзінің қиындықтары бар да. Сол қазір үйретіп отқанмен сол суық батик. Болашақта енді ыстық батикке де барамыз, басқа да түрлері бар енді. Сурет салудың жаңағы платок жасай салу, жаңағыдай басқа да бірдеңелер жасай салу оңай варианттар. Жалпы жібек матасына сосын шифон дейтін екі матаға салынады, жалпы батиктің өзі екі матаға салынады деп ойлаймын. Бейнелі өнерінің ерекше үлгісіне айналған бұл әдісті елімізде де меңгерген жандар өте көп. Әрі аға буын кейінгілерге ұстаздық етіп қылғалам шеберлерінің қатарын көбейтуде. Батик өнер дейтін матаға сурет салуға, бұл өнерді мен өзім университетте оқып жүргендеріме соны енді осы өнер орталығына келіп осы шәкірттерге бір жарты жылдың әр жақ бер жағы болып қалды. Жарты жылдан асып жатырмын, 6-7 ай болды сонда үйретіп жатырмын. Жалпы талантты жастардың елдері бар деп ойлаймын. Бұл енді батик өнерінің өзіне келетін болсақ, бұл матаға дейтін сурет салу адамның өзіне деген көркемді, әдемі деген жаңағы жалпы ұрамаға саламызды бал шәкірттерімді айтып жатыр ғой. Мәселе де емес, сонда өзіне керек мысалы шығарып болсын, сумка болсын, жаңағы шопер деп айтып жатыр бәрін, соны пайдаланады да өзінің жаңағы киіміне өзі сурет салып соны өзі көшеге көрсетіп жүреді. Менің шәкірттерімді соған жетсе, соны көрсете білсе, оны мақтанамын деп ойлаймын батик өнерін. Қазақстан суретшілер және дизайнерлер одағының мүшесі Еркін Бозжігітов мыңдаған шәкірттерге ұстаздық етіп жүрген жан. Соның ішінде кішкентай балақайлардың қолына қылғалам ұстатып, батик өнерінің қыр-сырын меңгертіп жүр. Біз Еркін ағайдың шәкірттеріміз. Ол бізге батик өнерін сурет салуды өте жақсы түсіндіріп жүр. Енді батик өнеріне келетін болсақ, ол матаға әр түрлі суреттерді салу. Оның екі түрі бар. Менің жұмысымда пейзаж бейнеленген, онда табиғат, таулар, ағаштар салынған. Ал оны батик өнеріне айналдыру үшін алдымен суреттің жобасын саламыз, кейін ағаш шақтауды алып, матаның үстіне суретімізді саламыз. Салынған сурет 24 сағат кебу керек, кейін өте әдемі болып шығады.
Бати гунирның тарихы тереңде. Көне заманда Азия халқы ертілген балауыз арқылы киім кешектерін сәндеген. Деректерге сүйенсек, сурет салудың бұл техникасын алғаш рет Ява аралдарының тұрғындары қолданған. Сол кезден бастап матаны кескендеудің бірнеше тәсілдері пайда болған. Ал суық батикті пайдалану арқылы бейнелеу солардың ішіндегі ең жеңіл әдісі ретінде белгілі. Батик суретін салу үшін бірінші біз қағазға суретін саламыз. Сосын маркермен обводить етеміз. Содан кейін біз раманы алып, суретті раманың ортасына қоямыз. Шипонды аламыз, жібек осылай. Бетіп қадаймыз, тартып. Сосын резерв составпен мына салған суретті обводить. Салған суретіміз келесі жаққа ақып кетпеу үшін резерв составпен бетіп оямыз. Болған соң, резервпен салып болған соң, 24 сағат күтеміз. Содан кейін краскамен бояймыз. Осындай. Сосын бәрі болған соң, салып болған соң осындай сурет шығады. Қазақы колоритпен тарихты көрсету ұлттық бейнелі өнеріміздің бірден бір қызметі. Себебі ұлттық нақышта сурет салатын талант иелерінің әр туындысы халқымыздың ерекше болмысын бейнелейтін құнды жәдігер. Сондықтан бұл саладағы кәсіби шеберлердің қызметі әрқашан бағалы. Аңсадым ғашығым, неліктен махаббаттың күлі солды, айтылды жүрек жара. Сонға қараматың бұрылып, менен мәңгі түңіліп, кеткеніме бәк сезімдер суына. Сендерді жаным да
Біз көбіне пайдаланған пластикалық бөтелкелерді қоқыс жәшігіне лақтыра саламыз. Ал оның кәдеге жарайтын біріміз білсек, біріміз білмей жатамыз. Келесі бейнематериалда осы пластик бөтелкелерді қалай пайдаға асыру керектігі туралы көрсетеміз. Бірге тамашалайық. Мына біз көріп тұрған темір бөтелкелер қалашыне орнатылғалы халықтың назарын өзіне аударғаны рас. Оның бірі сәулет өнерінің бір үлгісі деп ойласа, екіншісі қоқыс тастайтын жәшік деп топшалады. Я, ол дұрыс. Бұл біздің пластикалық бөтелкелерді тастайтын қоқыс жәшігіміз. Кейін олар сұрыпталып кәдеге жаратылады. Пластикалық бөтелкелерден қандай бұйым жасап шығаруға болады, оны келесі сюжеттен көре аламыз.
сайда солғын дәлі жайықтың толқындары Сайда солғындылы жайықтың толқындары. Ардақты телекөрермендер, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Арайлы таңдарда дидарласқанша, жақсы күндерде жолыққанша, әрдайым Атырау арнасы қосулы болсын. Келесі жүздескенше.